на направлении улучшения качества мясных продуктов. У нас животноводов здесь много, по-моему, технологий продукции, поэтому им интересно будет. Пожалуйста, Эльмира. Қайырлы күн. Бүгінгі мерейлі конференцияға қатысушы жас ғалымдар, сіздерді бүгінгі мерейтіңіздермен құттықтаймын. Сіздер шынымен де бүгінгі таңда өте өзекті болып табылатын аграрлық ғылымдар саласын таңдапсыздар. Қателескен жоқсыздар деп санаймын. Себебі аграрлық нарық қазіргі кезде өте өзекті, сонымен қатар үнемі жаңалықтарға бай, сол сияқты көптеген жаңадан өнертабыстар табылып тұратын ғылым саласының бірі болып табылады. Сондықтан сіздерді бүгінгі мерейтойларыңызбен құттықтап қоюға рұқсат етіңіз. Зерттеу жүргізілген тақырып бойынша қысқаша баяндап өтейін. Жалпы бүгінгі таңда ет өнімдерінің сапасы маңызды рөл атқарады бәрімізге де. Неліктен? Біріншіден, әсіресе қазақ халқы ет дегенде бет бар ма деген сөз бар ғой, білесіздер. Сондықтан ет өнімдерін тұтыну барысында өте мұқият қарайды. Ал қазіргі кездегі тұтынушылардың тарапынан қарайтын болсақ, әсіресе маркетинг тарапынан, тұтынушылар қазіргі кезде ет өнімдерін сатып алуда бұрынғы кезбен салыстырғанда өте көптеген факторларға сүйенетін болды. Ол дегеніміз қандай факторлар? Оны қазір алдымызда қарастырамыз. Көптеген сапа бойынша жасалған зерттеулерді талдай келе, біз өнімнің сапасы дегенге келесі анықтаманы бердік. Яғни өнімнің сапасы дегеніміз ол философиялық, техникалық, экономикалық, құқықтық, әлеуметтік аспектілерді біріктіретін, оған әсер ететін факторлардың ықпалы негізінде дамитын, тұтынушылардың өнімге қанағаттану дәрежесін сипаттайтын қасиеттердің жиынтығы деген анықтама берілді. Енді келесі слайдқа көшетін болсақ, жалпы Қазақстан Республикасындағы ет және ет өнімдерінің ресурстар мен пайдалану баланстарына келетін болсақ, ол 2009 мен 14 жылдардың арасындағы динамикасы алдарыңыздағы кестеде берілген. Осыған қарайтын болсақ, импорт көлемі 10 жылмен салыстырғанда 23% артқан болса, ал 2013 жылмен салыстырғанда 89,3% құрапты. Яғни импорт көлемі жыл сайын төмендеп келе жатқанын байқап келе жатырмыз. Біздің негізгі ұстанып отырған саясатымыз бойынша экспорт көлемін арттырып, отандық өнімдердің бәсекеге қабілеттілігін арттыра отырып, импорттың көлемін, сәл болсын төмендетіп, экспорттың көлемін арттыру негізгі біздің мақсатымыз болып отыр. Сонымен қатар, экспорт көлеміне келетін болсақ, 2010 жылы 4 есеге артса, 2013 жылмен салыстырғанда 2,8-ге артқандығын көруге болады. Ал жан басындағы шаққандағы тұтыну көлемі 2013 жылы 66,3 килограммды құраса, ал 2014 жылы 66,2 килограммды құраған екен. Енді бұл жерде қазір кезде ет өнімдерін тұтыну барысында көптеген қоғамда пікірлер қалыптасып жатыр ғой. Біреу вегетариандық жүйеге көшіп жатыр, біреу тағы да басқа себептер болып жатыр. Бірақ дегенмен де осындай көрсеткішті көрсетіп тұр. Енді осы көптеген зерттеулерді зерттей келе, біздің пайымдауымызша ет өнімдерінің сапасына әсер ететін келесі мәселелер анықталды. Ол келесі слайдта берілген. Оған толығырақ тоқталып өтетін болсақ, оған біріншіден біздің пайымдауымызша ірі қара малды асылтақ тұқымдандырудың жұмыстарының баяулығы, мал дәрігерлік қызмет сапасының жетіспеушілігі, мал азығы мен жемдеу база сапасының төмендігі, шикізат пен қамтамасыз етудің жеткіліксіздігі, сою цехтары әсіресе, жаңа технологиялар мен құрал жабдықтарды өнгізуге енгізу деңгейінің тежеліп жатқандығы, тиімді маркетинг жүйесінің болмауы, мемлекеттік қолдаудың жеткіліксіздігі, немесе бар қолдаудың уақытында өз орнына жетпей қалуы, жанар жағармай мен логистикалық қызмет, субсидия және несие түріндегі мемлекеттік көмектің толық уақытында жетіспей қалуы. Осының бәрін зерттей келе, егер де ет және ет өнімдерінің нарығында, әсіресе мал шаруашылығындағы бөлінетін субсидия көлеміне тоқталатын болсақ, мысалы ақшта бір гектар жерге салыстырғанда 112 долларды құрайды екен, ал Еуропалық одақта 95 доллар, Ресей Федерациясында 8-9 долларды құрайды, ал Қазақстан Республикасында 4 долларды құрайды екен. Бұл көмек мөлшері енді өздеріңіз көріп отырғандай, Ресеймен салыстырғанда 2 есе, ақшпен салыстырғанда 28 есе, ал Еуропалық одақпен салыстырғанда 23 есе төмен екенін көрсетіп отыр.
Осының бәрін зерттей келе, енді нақты ет өнімдерінің сапасын арттырудың қандай жолын ұсынамыз деген сұраққа жауап беретін болсақ, ол келесі слайдта көрінген. Яғни, бізде бірінші мезетте сапаға көңіл аударуымыз керек. Ал қазір кезде экспортқа шығу үшін дайын, әрине біздің отандық өнімдердің сапасы төмен деп айту қиын. Өйткені ол экологиялық таза, табиғи, шұрайлы демшөптермен азықтанған малдардан алынған шөптің еттің сапасы шынымен де сапалы. Бірақ соны қалай біз экспорттауға келгенде оның нақты сапалы екендігін анықтау үшін бізде оның нормативті құжаттармен хаттамалардың толтырылуы бәрі дұрыс жүзеге асыру керек. Оны бізде білесіздер ХАСП жүйесі соған жауап береді. Ал біздегі мемлекеттік қолдау бойынша, егер де біз ХАСП жүйесін тиімді қолданатын болсақ, мемлекет тарапынан 50%-ға дейін көптеген салықтардан, көптеген жеңілдіктер жасалған болатын. Ал бізде нақты келетін болсақ, көптеген кәсіпорындарда бұл жүйе қағаз жүзінде енгізілуі мүмкін, немесе енгізілген күннің өзінде де толық нақты өз деңгейінде жүзеге аспауы мүмкін. Осы мақсатта біз алдарыңызда осы ет өнімдерінің сапасын бақылау тізбегін ұсынып отырмыз. Бұл жерде алдында айтылып кеткен макро деңгейдегі әсер ететін факторлардың барлығы толығырақ тоқталған. Оның ішінде именно жемшөп өндірудің сапасын бақылауға назар аудару керек. Сонымен қатар ірі қара малды асыл тұқымдандырудың сапасы, ет шикізат сапасының малдаргерлік бақылаудың жүзеге асыру, сою цехтарының өңдеу кезіндегі сапаны бақылау, сою цех аштым деп жай ғана аша салмай, ол қазіргі заманауи технология сәйкес, барлық талаптарға сәйкес болу керек. Және басқа да факторлар толық ашылған. Енді осының бәрін зерттей келе, келесі мәселелерді шешудің жолдарын ұсынамыз. Ол бірінші макро деңгейде жалпы әсер ететін саяси құқықтық, әлеуметтік мәдени, табиғи, ғылыми техникалық, экономикалық факторлар тиімді қолданатын болсақ, біз жалпы ет өнімдерінің сапасына тиімді әсер ете аламыз. Сонымен қатар сапа тізбегі, петля качества деген көптеріңіз білесіздер, яғни ол маркетингтен бастап барлық сатыларды қарай отырып жойылуға дейін келеді. Меза деңгейдегі факторларды да ұмытып кетпеуіміз керек, себебі біз көбінесе макро-микро деңгейдегі факторларға көңіл аударамыз да, меза деңгейдегі факторлар қалып қояды. Ол деген не, жергілікті салықтар, жеңілдетілген несиелеулер, сала аралық бағдарламалар, нормативтік техникалық құжаттар, шикізат сапасының базасы, өндірістік инфрақұрылым. Сонымен қатар микро деңгейдегі факторлар әр кәсіпорынның өз деңгейінде жүзеге асатын. Көбінесе қазіргі кезде біз айтып жатырмыз, тұтынушының қалауы біз үшін маңызды рөл атқару керек. Біз өтпейтін тауарларды өндіргенше нақты тұтынушының не керек, сондай талап өнімдерді өндіруіміз қажет. Сол үшін біз тұтынушының талғамын білу үшін үнемі кезең бойынша маркетингтік зерттеулер жүргізуіміз арқылы тұтынушының қалауын біле аламыз. Өнім сапасы бойынша маркетингтік кешенді жоспарлауды жүзеге асыруымыз қажет. Сонымен қатар бенчмаркинг, брендинг және ХАСП қағидаларын тиімді пайдалану, тиімді логистикалық сервисті ұйымдастыру, тұтынушылардың қанағаттануын бағалау арқылы сапаны жетілдіруді қалыптастыру және жалпы маркетинг бақылауды жүзеге асыру болып табылады. Енді осылардың бәрін ескере отырып, келесі шешу жолдарын ұсындық. Біріншіден, отандық өнімдердің шетелдік ет өнімдері арасындағы бәсеке қабілеттілігін арттыру, яғни ол жалпы сапасын арттыру арқылы. Екінші, тұтынушыларға сапасы жоғары әрі қауіпсіз экологиялық таза шикізаттан дайындалған өнімдерді ұсыну арқылы нарықта өзін тиімді жайғастыру. Үшінші, персоналдар арасында, бұл енді микро деңгейдегі санитарлық гигиеналық мәдениетті арттыру, кәсіпорынның нарықты беделін жоғарылату, тұтынушылардың қажеттілігін қанағаттандыру арқылы қоғамда жағымды имидж қалыптастыру және өндірілген ет өнімдерінің экспортын жоғарылату болып табылады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.